Қайырлы кеш, эфирді астарлаққа сіздермен бірге мен, Бердімұрат Хасенұлы. Бүгін көптен күткен болар бала айдарында ерекше балақайлар. Практикант апайына еркелеп, көңіл бөлуін сұраған атыраулық мектеп оқушылары Санжар мен Ырысбек. Үш жасында аттың құлағында ойнап, елді тамсантқан Ернұр Алмасұлы. Тиктоктың тәтті қызына айналған Жанерке Ахмет. Таланты көпті тәнті еткен Мадина Тұрсынбай бүгін қонақта. Мұғалімдерінен көңіл аударуын күткен жігіттер Атырау қаласы Нұрғиса Тілендиев атындағы гимназияның 5-ші сынып оқушылары. Олар тәжірибеден өтуге келген болашақ ұстаздарын өздеріне жақын тартып, әзіл қалжыңы жарасқан видеосымен танымал. Камераны жақсы көретін жігіттердің есімі Санжар мен Ырысбек. Олардың екеуі де өнерден алыс емес. Біреуі вокалист, екіншісі саксофонист. Қазір арнайы мамандандырылған мектепте оқиды. Практикант апайларын қызғанып көптің сүйіспеншілігіне ие болған сері жігіттер бүгін болар бала шығарылымында. Атыраудан келген Санжар мен Ырысбекті қарсы алайық. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңдер ал. Қош көрдік. Алыстан шақыртып арнайы келгендерің үшін рахмет сендерге. Бізді шақырған сізге де рахмет. Бүгін кіммен келіп отырсыңдар? Мама мен. Аха, мамасы? Қуаныштымын келіп отқандарыңызға. Рахмет. Бұны не үшін айтып отырмын? Сендердің ата-аналарыңдай ата-ана екінің бірінде жоқ. Олай көрсетіп, сендерге бұлай еркеліктеріңді көтеріп, және сол еркеліктерің арқылы халыққа танылып жатқандарың, ол үлкен жетістік деп ойлаймын. Енді ана видеоның тарихын қалай болды жалпы? Апай сұрады ма, импровизация кетті ма? Төртінші класта, мамыр айында, екеуміз тұрғанда, апай видеоға түсіріп, TikTok желісіне салып жүрген, сол кезде сол видео жарық көрді. Қазір бессіңдер, қателеспесем, екеу. Қазір бес. Бір сыныпта оқисыңдар. Бала кезден бір-бірлерін танисың ба, кішкентай садиктен? Үшінші сыныптан танисыз. Мына мектепке ауысып келгенсіңдер екеуің де. Бұл арнайы мектеп. Үшінші сыныптан қабылдайды, не сабақ оқисыңдар ол жерде? Қалай? Күн реттерін айтып беріңдерші. Сабақтарды оқимыз, бәрінде олатын. Сосын қосымша сабақ оқимыз. Ал біздің мектеп республикада тек бір мектеп өнермен білімді арқалы жүретін. Жалғыз мектеп. Мәссаған. Негізі бұл мектеп менімше өзге региондарда, өзге қалаларда барлық жерде болу керек сияқты. Себебі сендер сияқты мүмкіндік екінің бірінде жоқ, тағы да айталым. Ал сонымен түске дейін сабақ оқимыз, түстен кейін өнер. Сен не істейсің? Саксофондардан. Саксофонда. Өзің таңдадың ба ұнатып? Қазақстанда саксофонистер аз, соны дамытқым келді. Ал сен? Ал мен вокалистпін. Вокал? Вокал. Шетелден келсе біздің ареналар толып жатады ғой енді. Эйкіні болсын, 50-50 болсын деген сияқты. Міне, болашақ аренаны толтыратын жігіттер қасымызда отыр деп ойлаймын. Ерекше ғып жаратыпты кейпіңді алдам, бұйыртса аман болыңдар хейтерлардан. Осы екі жігіт бұйыртса өскеннен кейін құтыламыз 50 Cent пен Эйкіндардан деген келеді. Ой, бәрекелді! Видеода маған өткені, бұл кезде шынымен апайға бір еркелеп тұрдыңдар ма? TikTok-та бір Гугуша дейтін апай болды, біз соға пародия жасадық. Мынандай харизмасымен, мынандай жақсы көретін оқушыларым болса, одан артық не керек деп жазған адамдардың комментарийін көрдім да. Ол апайдың аты кім? Гүлрайхан. Гүлрайхан. Гүлрайхан апай. Ең сүйікті ұстаздарың ба? Иә. Қай сабақтан берді? Практикантымыз болды. Практикант болып келді. Қазақ тілі, қазақ әдебиетінен. Апайға сәлем айтамыз ба? Иә, сәлем. Гүлрайхан апай, сәлем.
Неге жақсы көресіндер апайды? Несімен ұнады? Біздің ойындарымызды көтереді, еркелігімізді көтереді. Сендердің қазіргі творчестволарың дейікші. Халыққа қызық, не істеп жатыр жігіттер деген? Видеолар түреміз, андай трендтегі. Трендтегі видеоларда? Өтіп жатыр ма? Кейбірі атып жатыр тіпті. Негізі бізге көмектесетін адамдар, әлде оператор деген адамдар жоқ. Өзіміз жауапкершілікпен осы видеоларды түсіріп, осы TikTok-қа. Монтаж өздеріңде? Иә. Қаралым қанша? Мен аккаунтымда Санжарма видео салсақ, бір 1000-2000-3000-дай просмотрлар шығады. Кішігірім жұлдызбыз дейсіңдер. Иә, көбісі таниды. Менде ұялатын кездер болды, мысалы, бір ретте мектептен үйге шейін келе жатқанда автобуспен бір бала отырды да, менің бетіме тесіліп қарап, ей, сен ана бала емессің бе TikTok-тағы деп автобусының барды. Айқай салды. Айқай салды. Сол кезде қатты ұялдым. Бәрі қарады. Мен отбасыммен Ақтөбеге қыдырып барғанда сол танып қалды. Сол кезде ұялып қалдым қатты. Суретке түсейік дегендер болды ма? Суретке түсті. Ооо. Менде ішіп кетті болды ондай. Енді мен екеуіңе қолқа салғым келеді. Өнер мектебінен келіп отырған жігіттердің өнерін көрмей үйге қайтару мүмкін емес шығар. Сол үшін сендердің бізге арнаған бір тартуларың болатын шығар, қолқа салсақ. Олай болатын болса, Астарлай хаттың сахнасы сендердің еріктеріңде. Ешқандай бала құр қол қайтпайды. Сол үшін сендерге арналған кішігірім шашуды табыстауды рұқсат етіңді. Ай, бәрекелді. Мақтау қағаз, Күтікі телеарнасы Астарлы ақиқат бағдарламасына қатысып, ерекше өнерімен көзге түскен болар бала Ержан Ырысбек марапатталады. Ержан Ырысбек, мақтау қағаз, Күтікі телеарнасы Астарлы ақиқат бағдарламасына қатысып, ерекше өнерімен көзге түскен болар бала Қуаныш Санжар марапатталады.
Бұл Сиси апат өздерінің әпкелерін Дина Төлепберген апайының сәлемдемесі сендерге. Қайғасай. Қанчадасын ерініп? Үште? Атқа чабасын ба? А? Жасын қанчада? Үште. Көрсетші маған? Қолыңмен көрсетші. Оу! Мына жылқының аты кім? Тоттай. Кімнің баласысың? Атамын. Атаң баласысың ба? Үш жасыңызда ат үстінде шаба алар ма едіңіз? Талдықорғандық кішкентай Ернұр аттың құлағында ойнап, әлеу желіні шулатты. Жүрегі түкті батырмен дәл қазір жақынырақ танысамыз. Қанчадасың, Ернұр? Үште? Атқа шабасың ба? А? Шабасың ба? Граф, қай сал, шапшы. Қай сал? Давай. Үй. Үш жасында аттың құлағында ойнайтын шабандор жігіттің есімі Ернұр. Бұл видео Талдықорған қаласында өткен ат жарысында түсірілген. Өзі бұлдырлап әрең сөйлеп тұрған бүлдіршіннің атпен шаба жөнелгеніне оқырмандарды таңырқатпай қоймады. Міне, нағыз қазақтың жігіті осылай тәрбиеден, батылдықтан басталады. Ақбоз атқа мініп алыпты ғой балақай. Міне, нағыз ел басқаратын адам осындай болуы керек. Үш жасында ат тізгінін ұстаса, 30 жасында ел тізгінін сенуге болады. Менің 7 жасар ұлым ат шаппақ түгілі бұтына шалбарын әзір киеді. Кішкентай Ернұрдың әкесі ат бегі. Ол 3 жасар ұлына тек атта шабуды емес, шалма салып, ауыр салмақты төрт түлікті көтеруді қазірден үйретіп келеді. Алшаңдап басады Алаштың баласы, өз елі өз жері қалдырған баба. Әкесі мен баласы өзгеге үлгі болып жүрген Алмас пен Ернұрды біздің студиямызға шақырамын. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Алыстан алты жастар келсе, мен өзім барып сәлем берім керек қой, е? Ай, красавчик. Бәрекелді. Жігіт, батыр, қалайсың? Атың кім? Ернұр. Ернұр? Иә. Ой. Ал енді, мынаған қараш, мынау кім? Ән кім анам? Мен. Сен ба? Екранда тұрған? Жасың нешеде сенің қазір? Үште. Үштесің ба? Иә. Атты жақсы көресің ба? Жылқыны? Иә. Ұнай ма? Иә. Мына жылқының аты кім? Ақбоз аттың. Тоттай. Торытай? Тоттай. Аха, оның атын кім қойды? Кім қойды атын? Ой, өші жаттайды. Өзі қойған ба? Атам қойған дейді. Ең қатты... Атам қойған. Атан қойған ба? Ата қайда? Басшы. Кімнің баласысың? Атамын. Атаң баласысың ба? Атаң аты кім? Арнат. Арнат? Қанат. Қанат. Иә. Қанат ата қайда? Қанат ата қайда қалды? Басты. Базда. Базда қалды ма? Иә. Мал қарап қалды ма? Қой бағып жүр. Қой бағып жүр. Енді сен қой бағасың ба? Үм деген, я дегені қой. Бүгін кіммен келдік? Қасында кім бар? Әкем. Әкем. Әкем? Иә. Әкем аты кім? Алмас. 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 Ассаламу алейкум тағы да, Алмас мырза. Қош келдіңіз деймін. Қалай енді, мынаны видеоның тарихы қалай, бұл енді қашан түсірілген? Өзіңіз тарқатып айтып берсеңіз. Осы майдың 13 күнінде ғой. Ат жүргізуге шығып баратқанбыз, артынан інім келатқан, осыны түсіріп жүрген әйтеуір. Сол алдымызда кетіп баратын, мен алдымда бұны ат тайлар жүргізіп.
Бұл бәйгенің алдындағы атта пара жатқан кез. Өзі бірақ бәйгеге шаппайды қазір әлі. Әлі жасы кемей тұр әлі шаппанға. Салмағы да кемейді, кіргізбейді бұны. А, әйтпесе, жіберейін десе, кетейін деп тұр. Иә, ауыл арасында өзі шауып жүреді жанында. Қашан отырғыздық? Ең алғаш. Екі жасынан, бір жарым жасынан бастап есекке мініп үйренді, ауылда жүрді. Со есекті тәрбиелеп алғаннан кейін атқа өзі мінді. Аяқтан бұрын тақымға отыру, қысу, бірінші шыққан сияқты ғой бұл жігітті. Ал енді қазақ сүннетке отырғызған ашаматайға отырғызып, атқа отырғызып жатады. Бізде де негізі сондай бір әдет құрып сақтап жасадық па? Иә. Сүннетке отырғызылып бала. Отырылған, иә. Содан кейін атқа шапты өзі. Атқа шапты өзі. Міне. Нағыз қазақилықты еске салып, қазіргі былайша айтқанда бір дәстүр жаңғырту дейміз ғой. Көрсетіп қайтадан осыны әкеліп жатқан ағамызға рахмет. Енді мында сарапшылардың ішінде Найла ханым отыр, шабандоз қызымыз. 3 жастағы бала, балаларды 6 жастан қатыстыратын бұрын, 6-7, қазірдің өзінде 14 жасқа шейін бала қатысалады. Мына аламан бәйгеге. Ондай жоспар бар ғой. Бар, Құдай берсе. Бұйыртса, шабандоз болады. Шабандоз болады болашақта. Бұл баланың 3 жаста мініп атқаны, енді қанында болған, әке көрген ат мінеді ғой былайша айтқан кезде. Сіздің тәрбиеңіз деп ойлаймын. Керемет баланы тәрбиелеп отырсыздар. Аттың көзі негізінде кекіл астында Қазақстан Ұланбайы, екі Россия. Осындай шабандоздар тұрған кезде ешқашан жігітте болмайды, стресс пен депрессия деген. Ай, бәрекелді. Мына жерде мына айтып кетейін. Тағы бір айтып қосарым бар. Жалпы қазақ халқын ол атсыз, жылқысыз елестету мүмкін емес. Қазақ ол жылқының үстінде өскен халық, ол көшпенді халық, көшпенді халықты жылқысыз елестету мүмкін емес. Осындай видеолар көбейгені, осындай кішкентай балапанымыздың атта шауып жүргені ол үлкен үлгі деп ойлаймын. Сол үлгіңізге сізге рахмет, балапаныңыз өне берсін, өсе берсін. Құдай қаласа, бүкіл қазақтың балалары осындай шабандоз болсын. Жылқыға мінген енді. Жақсы, рахмет. Енді мен жігітке сөз бергім келеді. Тортай не жейді? Қара көз. Шөп жейді. Шөп. Су іше ме? Иә, су ішеді. Арасында өзің бересің ба? Арасында су бересің ба? Тортайға? Жасың қаншада? 3. Көрсетші маған, бұл неше болады? Видеодағыдай көрсеттің ғой, жасым үште деген. Қолыңмен көрсет. Қолыңмен көрсетші? Және аға, сізге сұрағым бар. Басқа балаларыңыз бар шығар, иә? Ерінұрдан басқа. Иә, 4 ұлым бар. 4 ұлыңыз бар. Басқа ұлдарыңыз сондай Ерінұр сияқты атқа әуес па? Әуес, төшеуі де. Ең кішкентайым бірде әлі. Енді ол отырып үйренсін, сосын отырады дейсіз ғой. Иә, үшеуі қатар өсті. Барлығы теке дәрісі ғой. Бір-бірімен талас мінеді өздері аттарын. Міне. Талас мінеді. Иә, талас мінеді. Ернұр. Ернұр мысалға ат бәйгеге атты дайындауға көмектесе ме қасыңызда жүріп? Енді ол өзі ат құмар ол өзі. Таңғы 6-дан бері тұрады өзімен бірге. Аттар жөндейді. Суға, суын ашады. Мен шығарып жүрем, өзі айдап барып айдап келеді суға. Жаяу болса да артынан. Шөбін тасыған кезде шөбін беремін. Бұл жемін сап отады сол кезде бірге. Артынан. Ернұр, ағаңның аты кім? Арман. Арнұр. Кім? Арнұр. Арнұр. Арман. Сосын? Арман. Арман. Олар қайда отыр, көрсетші? Көрсетші, ағай. Әне отыр. Ай, бәрекелді. Бұл шабандоз жігіттің ағалары мұнда отыр. Арман, үлкенсің ғой. Аттан құлап үлгердің ғой, дей ме? Енді бізге жай келмеген шығарсың, өнер бар шығар, аттан басқа. Енді мына жерге атқа шаптыртамайым енді, тарлау. Қандай өнер бар? Қандай өнер бар? Аяқ ал кеттік, тақпақ айтады екенбіз. Басынан бастаймыз, давай. Ұстап тұрып, айт тақпақ. Тұрып тұрамыз да, ал кеттік. Аяқ сақта деп тұр, жәрініп деп тұр, жәрініп ой, бәрекелді! Сен кәмпит жегін келіп тұрса, мен саған подарка бергін келіп тұр. Бізге Ернұрдың сыйлығын ортаға алып шығуды сұраймын. Подарка бергін саған.
біздің арнаға арнайы келіп, жаста болса бас болып, болар бала айдарына қатысып, қазақтарға қалай қазақ болуды үйретіп жүргені үшін болар бала Ернұр Алмасұлы марапатталады. Ай, жүрек. Ай, бәрекелді. Нау, сенің бәйге алғанға жасаған бір арымың болсын. Болашақта небір-небір аламан бәйгелерді ұтып, әкеңе Land Cruiser 300 автокөлігін бастап мінгізе бер. Аттан түспесін. Аттан түспе, бауырым, аттан түспе деген сөз бар ғой. Палуан мықты елге елеулі, мықты азамат болсын, Құдай қаласа. Даярлас. Алла бұйырса, чемпион болатын көрініп тұр ғой негізі. Тұлпардың тұлпарлығы байқалмайды. Бәйгеде бірге шабар ат болмаса, жігіттің жігіттігі байқалмайды, жүрегінде жалындаған от болмаса, дейді қазақ. Осындай жүрегінде жалындап тұрған, от беріп тұрған әкесімен жаңа айтып кетті ғой, атасына бір қошемет соғып қойсын. Өзіңе не ұнайды? Қай видео ұнайды? Тамада. Әдемі отырыңыздар, өзіңіз сұлу отырыңыздар еді. Ай, бәрі келді. Осындай видеолар түсіре бір, әлі де бүкіл елге танылсың. Бір Аллаға сиініп, кел балалар оқылық, оқығанды көңілге, ықылас пен тоқылық. Жарыстарға қатысуға не шабыт береді екен? Болар баланың кезекті қонағы желіде тәтті ерке қылығымен көрермендердің жүрегін баурап алған Жанерке арнайы Кентау қаласынан келді. Оның видеолары миллионнан астам қаралым жинап жүр. Олай болса, болашағынан зор үміт күттірер қылықты қызымызбен бүгін жақынырақ танысайық. Өзің айтып келе. Өзінің тәтті қылықтарымен көптің сүйіспеншілігіне ие болған балапанның есімі Жанерке. TikTok-тағы роликтерде әкесі мен қызы деген шаблонмен тараған. Алайда видеодағы басты кейіпкер оның әкесі емес, ағасы екен. Күнделікті отбасы мүшелері оның тегін концертін көріп мәз. Давай! Қылықты Жанеркенің жасы 5-те. Ол алғашқы видеосын 3 жасынан түсіріп бастаған. Ең алғашқысының өзі 6 миллионға жоқ қаралым жинайды. Болашақта әлемді мойындататын актриса болуды армандайтын Жанерке бүгін болар бала айдарында. Қылықты қыз Жанеркені студиямызға шақырамын. Қош келдіңіз. Қалайсыз? Жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Жақсымын. Жалпы, қандай әнге видео түсірген ұнайды? Билет, әнші, сондай тамада ұнайды. Аха. Ал негізі трендтарды жасайсың ба? Әлде өзің тренд қалыптастырасың ба? Тренд қалыптастырасың. Ау. Негізі видеоларды папа түсіре ма? Иә. Бір видеоны бірнеше рет түсіресіңдер ме, әлде бірақ рет түсіресің, соны сала бересіңдер ме? Бірақ. Дубль деген жоқ? Иә. Дайындық деген жоқ? Иә. Қайталаса қызық емес болып қалады, иә? Бірінші шыққаның күшті шығар? Иә. Өзіңе не ұнайды? Қай видео ұнайды? Тамада. Тамада ұнай ма? Тамада болған образ ұнайды, иә? Иә. Неге актриса болғың келеді? Киноға түсем, актриса боламын, сондай боламын. Күшті балама сосын. Актрисалардан кім ұнайды? Қандай актриса ұнайды? Кино түсетін. Киноға түсетін актрисалар ұнайды. Бәрі ұнайды. Иә. Кинода
жаман адам боламыз ба? Жақсы адам боламыз ба? Жақсы адамбыз ба? Жақсы адам боламыз ба? Бірінші сыныпты бітірдің ба? Әлде енді барамыз ба? Нәлевойды бітірдік. Енді бірге барамыз. Мен бітірейін деп жатырмын, Нәлевой. Бітірейін деп жатсың, е? Апайың аты кім? Райхан. Райхан. Райхан апай, сабақта тұрып билеп кетпейсің ба? Райхан апай ұрыспай ма? Ұрыспайды. Бола ма, бірақ ондай? Арасында тұрып билеп кету? Иә. Апай ішім пісіп кетті, 45 минут отырмайын деп. Иә. Мектепте қандай қызықтар бар? Қызық? Иә. Кітап оқу, әріп жазу, есеп жазу соны. Қандай үйірмелерге қатысасың? Бар ма бір арнайы бір әнге, биге қатысасың ба? Әнге де биге қатысасың. Жақсы, молодец. Өнерің өте әдемі, таланттысың. Осы жолыңа тайма деймін. Өте керемет, жақсы. Тамаша. Енді актриса болам деп отыр ғой енді. Қазақтың актриса қыздары кем емес қой. Бұрынғы Әмина Өмірзақова бар, Ғазиза апамыз бар деген сияқты сондай әлемге танылатын актриса болсын. Енді біздің қазақтың несінде Гриммида бар, Түрквизиннан да жеңімпаз бір ғана жетпей тұрғаны бізге, ол Голливудтың Оскары ғана. Болашақ мүмкін осығы шығар, Оскарды алып келетін. Сондықтан да керемет, жарқын болашақ тілеймін, армандаған армандарыңа жете ғой. Рахмет. Кіммен келдің бүгін бізге? Бижан ағамен. Кіммен? Ағамен. Ағаңызбен келдіңіз. Ағас, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Енді өнерлі баланың өнері не қанмен, не жермен келеді. Сіздерде бұл кішкентай жанерке қызымыз кімге тартқан? Кішкентай жанерке қыздарыңыз ол туған әкесінің қаны бар ғой енді ол жерде. Әкесі де өнерлі би жағынан. Биге де әнге де бар? Биге де әнге де бар, иә. Қандай би билейтін еді әкесі? Ой, любой әнге алып кете береді әкесі де. Қандай өлең қойсам да кете береді жан жаққа қарай. Кейбір видеода сіз барсыз. Мен жанеркемен тек жаңағы ән айту барысында вокал жағынан көмектесемін ол кісіге. Аха. Бұл барлығы импровизация, жанеркенің харизмасы ғой. Иә, бұл ән қоямыз, өзі билеп кете береді и біз соны моментте түсіріп алып үлгереміз өзіміз. Қасымызда мынау туған әпкесі отыр, Диана деген биші өзі де. Харизма жағын өзі би жағын үйретіп отырады өзі әпкесі. Диана ханымнан да сұрасақ, жанеркеге бір арнайы бүйтіп үйретесіз бе, әлде жанерке қараш деп бір көрсетесіз, соны өзі қайталай ма? Мен өзім тек қана барлығын көрсетемін, Кагана есть көрсетемін, соны өзі тез қағып алады и сол кезде ағасы момент түсіріп алады. Ал жанерке негізі былай қарап тұрсаң, мен только бүйтіп көрсетемін, ал өзі қалғандарын өзі алып кетеді харизмасымен. Бұйыртса бір үйде жоспар бар шығар, арнайы мектепке берейік. Бұйырса жоспар бар, өзі киноға түскенді армандайды, өнер жолына берсек пе деген өзіміздің бір кішігірім арманымыз бар, сол арманды енді осы қыздан күтіп отырмыз. Ай, бәрекелді. Жақсы, мен Жанеркеге қойын деп едім. Жанерке, сен отбасыңа тілек айтады екенсің. Сені тыңдайды, иә? Үйдегілер. Ал енді сен бізге тілек айтып бере аласың ба? Осы келіп жатқан сіздерге рахмет айтам. Осы бәрі келіп жатыр маған, қуанғанда күшті отыр. Енді сіздерге рахмет айтайын. Осы қыздарыңызды өсіріп отырыңыздар, өздеріңіз әдемі отырыңыздар, өзіңіз сұлу отырыңыздар енді. Ай, бәрекелді. Қазақ бұрыннан қызын ұлы қылған, осындай мейірімділік көріп тұрмын, жылы нұрдан әлемге танылатын қыз болсыншы, айналдым қарындасым қылығыңнан. Ай, бәрекелді. Жалғастырсам бола ма? Кеттік. Қылығы тәп-тәтті қарындасым, халықтың ықыласына жамыласың, осындай видеолар түсіре бер, әлі де бүкіл елге таныласың. Ай, бәрекелді. Қазақтың бүлдіршіндері өнерден құралақан емес, қазақ бұрында да өнерлі болған, өнерлі бола береді. Өнерлерің өргежісін Алла тіл көзін сақтасын. Әумин. Ботақан, сенде бұдан бөлек арнайы бізге арналынған шашу бар екен. Е? Өнер бар екен. Біз сол өнерді тамашалағымыз, көргіміз келеді. Сақына,
сіздікі. Сразу тиктокпен шығарды, қой саған. Бір шашу, бір естелік бізден қалу керек деген ниет. Сол үшін саған дайындылған арнайы сыйлығымызды ортаға алып шығуды сұраймын. Әрекет телефонды ала ғой. Мақтау қағаз. Тикток желісінде өзінің өнерімен барша қазақ еліне жар салып жүрген, жақсы өнерімен өзгелерге үлгі болып жүрген болар бала Жанерке қызымыз марапатталады. Болар баланың кезекті қонағы кішкентай Мадинаның бүгінде бос уақыты жоқ. Ол өзін жан жақты қырынан сынап көрген. Былтыр мәнерлеп оқудан шетелге жолдама алса, биыл би өнері арқылы Стамбул қаласына арнайы шақырту алған. Болар баланың бұл жолға кейіпкері ерекше, себебі ол еліміздегі ең талантты балалардың тізіміне енген. 9 жасар Мадина Тұрсынбек биыл би өнерімен көзге түсіп, Стамбул қаласына сайысқа шақырту алған. Ал осыдан тура бір жыл бұрын көркемсөз оқу шеберлігінен еліміздің жеңімпазы атанып, көршілес өзбек еліне барып Қазақстанның намысын қорғаған. Уақытын бос өткізбейтін Мадина вокал сабағына, сурет салу курсына, сонымен қатар ағылшын тілі курсына қатысады екен. Болған деген баланың бетінен қақпай қолдау білдірген отбасы қызының жан жақты болу үшін барын салатынын айтады. Көп өнері бар Мадина Тұрсынбай қызымызды ортаға шақырамын. Мадина, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Жақсысыз ба? Жақсымыз, өзіңіз. Бос уақытыңыз бар ма? Бізге келгеніңіз үшін рахмет. Арнай уақыт тауып. Шынымен Мадинаны сұрап алу, ол кісінің графигіне біздің түсірілімді кіргізу кәдімгідей қиын болды. Бұл қолыңа ұстап келіп отқан марапаттар, медальдар, олар қайдан? Мен бұл медальдарды жарыстан алғанмын. Бұл медальді біз бас жүлде алғанда бағанағы көрсеткендей Тамерис би тобынан бас жүлде алып келген медалімыз. Ал мынау осымен бірге ән айтқаным екінші орын алып келгенім. Әншісің? Иә. Бишісің? Иә. Ал мынау жас дарынның медалі. Жас дарын? Иә. Бұл қандай жарыс? Бұл өлең оқу. Өлең оқу? Иә. Yeah. Мәнерлеп өнер оқу сайысы? Иә. Yeah. Қай өлеңді оқыдың? Мен Ыбырай Алтынсариннің кел балалар оқылығын оқыдым. Алғашқы шумағын, өлең жолдарын сұрасам. Мәнерлеп тура жарыстың финалы. Сенің алдыңда 6 төреші отыр, баға берейін деп жатыр. Қарсыласың қасындағы қыз жігіттер. Ыбырай Алтынсарин. Кел балалар оқылық. Бір Аллаға сиініп, кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Оқысаңыз балалар, шамнан шырақ жағылар, тілегенің алдынан іздемей-ақ табылар. Ай, бәрекелді. Енді бір сұрақ. Жалпы саған не ұнайды? Маған? Бәрі ме? Иә. Неге? Себебі маған сурет салған ұнайды, ән айтқан ұнайды, барлығы ұнайды. Шаршап қалмайсың ба? Жоқ. Бәрін үлгеріп жатсың ба? Иә. Үлгеріп жатсың, иә. Қазір қосымшаларға барасың ба сабақтан бөлек? Иә. Қанша қосымшаға барамыз? 3 қосымшаға. Мәссаған. Қай қайсылар?
Вокал, сурет, ағылшын. Шет тілді ада қалдырып жатқан жоқпыз. Бұл бір сайысқа қатысу азарт па? Сайысқа қатысқын кеп тұра ма? Қызық. Қатысу ма, ұту ма? Қатысу қызық, қатысу қызық. Жарыстарға қатысуға не шабыт береді екен? Халықтың алдында тұрған, өлең айтып тұрған қол шапалақтары ұнайды. Ооо, міне. Болашақта кім болғың келеді? Болашақта дін болғың келеді. Дін тануша? Иә, дін тануша. Ал оның себебі неде? Әлемдегі басқа діндер барлығы қызық па? Адамдардың көзқарасы? Соларды зерттегің келеді. Бізде кенжелеп тұрған дәстүрдің бұлы бізде бұл би. Сондықтан да би мектептері көп болса, осындай қыздарымыз көп болса, қазақтың да буынсыз билері бар, қара жорғасы бар, неше түрлі билері бар. Сол әлемге дәріптелсе, өкіметте отырған ағаларымыз қараса, қолдаса, бұл келемет болатын еді. Қазақтың биі де басқа билерден кенде емес деп ойлаймын. Қазақтың биі демекші, рахмет. Ажылағасын. Сендер осы биге қатысқалы Тамирис Битовымен бірге үлкен жетістерге жетіп жатсыңдар Қазақстанның ішінде. Енді болашақта шетел асып, жарысқа қатысайын деп жатыр екенсіңдер. Қай жерге? Турцияға. Турция мен Ташкентке. Охо, екеуіне де барамыз. Бұл қандай жарыс? Түркі мемлекеттердің арасындағы жарыс па? Әлем чемпионаты ма? Түркі мемлекеттердің арасында жарыс. Қандай би көрсету ойда бар? Ұлттық па әлде? Иә. Yeah. Біз ол жерде ұлттық би билейміз. Ұлттық би билейсіз. Ал негізі сіз бүгін бізге жалғыз келмедіңіз ғой. Кіммен келдіңіз? Ана мен келдім, анашыммен. Қош келдіңіз, анасы. Келді Мадина, кішісі, үлкені, ортаншысы. Мадина үйде тұңғышы. Апасы үйде бір ұл болғаннан кейін апасы мен атасының көптен күткен немересі. Бос уақыты жоқ. Өзі айтып өткенде жаңа бірнешеуін айтпай кетті. Ол жерде математика бар, қосымша и би қосымша бар. Айтпады ол мына жерде. Ұмытып кетті, да? Көп жауапкершілікті мойнына алады, бос уақытында үй шаруасына көмектеседі. Өзінен кейінгі үш сіңлісінің киімдерін бәрін реттеп, жуындырып, барлығын өзі мойнына алған. Бәрекелді. Бұл жерде қол шапалақ керек. Көбінде ұнататыны Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін жатқа жаттайды. Керемет. Енді анасы мынандай бір сұрақ қояйын. Бұл сайыстарға, жарыстарға, немесе осы арнайы үйірмелерге сіздің немесе өзге біреудің ұсынысымен ба, әлде Мадинаның өзінің қалауымен ба? Бұлай бізге айтылды, баланың бос уақыты болмайды екен деп. Оны біз ойлап та көрдік, бос уақытта қойып көрдік, бірақ оған бос уақыт ұнамайтынын біз байқадық. Ол айтады ғой, қазақта қаны тасып тұрған деп, қаны тасып тұр бойында. Бос уақытында мама, маған үйде болған ұнамайды, мен қосымша анда барғым келіп, мында барғым келеді, бетінен қақпаймыз. Өскен соң енді өзі бір тоқтамға келер, бірақ қай жерге барса да барын салып, ешқандай жерден құр қол қайтпайды. Ең жоқ дегенде бірінші орын айтып алып келеді, немесе бас жүлде алып келеді. Бәрекелді. Анасына рахмет, төрт қызын тәрбиелеп, бәрі өнерлі, керемет. Енді Тамирис деп қойып жатыр, керемет қой. Ол да бір Түркияға, Өзбекстанда, Ташкенттен де бас жүлде алыңдар, бұйырса мұхит асыңдар, ақшты бағындырыңдар, әлемді бағындырыңдар. Мадина шыңға біткен, шынарлардай қарасаң көз тоймайды, құмарғанбай. Әлемді өнерімен тамсанта бер, ежелгі сақ патшайыма Тамирис тұмарлардай деген. Ой, тамаша. Саған да біздің тағайындаған кішігірім марапатымыз бар, соны табыстауға рұқсат ет. Бүгін сен бізге жалғыз келмепсің, өзіңнің қолдаушыларың мен өзіңнің тобың мен бірге келіпсің. Анасындай көрсетті.
жыртқызбай батырлықтың білген бағасын Тобызбан қылыш асынып азат еткен байтақ даласын Бәрекелді!